Мен Шылдырханова Тамара Камалханқызы, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері, Шымкент қалалық көздері нашар көретін балаларға арналған Үміт мектебінде 20 жылдан астам музыкалық жетекші болып жұмыс жасаймын. Мектебіміз біздің дарынды балалармен ерекшеленеді. Бұл интернатта Сәт триосы, Самал тобы және тағы да басқа өте дарынды балалар оқып бітіріп, қазір ары қарай оқуын жалғастыруда. Умеда 12 жаста, ол Сарыағаш ауданының тумасы, толыққанды жанұяда дүниеге келген. Умеда туылғаннан врожденный анофтальм диагнозымен дүниеге келді. Көз жанары сөнген болса да, ол баланың өмірге деген құштарлығы өте керемет. Нулевой классқа келген болатын. 1-2 жыл үйіне кетіп, жаңа онлайн оқыды. 3-ші сыныпта қайтып оралып келіп, сонымен біз вокалға Умеданы жиі алып, дауысымен жұмыс жасай бастадым. Дәл сол кезде Мұхаммед Алиді вокалмен айналысып жүретін, екеуінің дауысы кішкене ұқсас болғандықтан, екеуінің басын қосайын, дуэт болсын деп шешім қабылдадым. Мұхаммед Али толық отбасыда дүниеге келген, ол да өте өнерге жақын, әнді кішкентайынан айтқанды жақсы көреді. Бізге мектепке келгелі бері сол маған вокал кружогына келіп, жаңағы өзінің өнерін шыңдап жатыр. Алғашқы бірінші жылы Жұлдызайға, республикалық Жұлдызай байқауына қатысып, олар 3-ші жүлделі орынға ие болды. Келесі жылы тағы да қатысып, өзімізді шыңдап көрдік. Ол жерде енді 2-ші орынға ие болды. Ал енді Алла бұйыртып, міне биыл жиырма жиырма бесінші жылы қатысып, Самғау дуэті 1-ші орынға ие болды. Бұл деген балалар үшін өте үлкен қуаныш, үлкен жетістік деп отырмыз. Біздің орындаған әніміз Өмір өзені. Енді балалардың өзінің көңілінен шықты. Балалар дуэт болғандықтан екі дауыста әнді орындайды. Бұл әннің өзінің сырын ашуға тырысты. Осы әнді айтсақ қалай, Тамара апай деп өздері сондай шешімге келді. Мен қолдадым. Орындадық, 1-ші орынға ие болды. Біз өте қуаныштымыз. Бізді қолдаңыздар Самғау дуетін. Біз сіздердің көңілдеріңізден шығуға тырысамыз. Жұлдызай байқауы балаларды шыңдайды, балаларды үлкен сахнаға үйретеді, өздеріне деген сенімдігі пайда болады, болашағына сенім пайда болады. Сол ортаға, өнер ортасына бейімделеді. Жұлдызай байқауы ешқашан тоқтамай ары қарай жалғасын таба берсе деп отырмыз. Асып тасып төгіледі, алқынып ұшатын көңіл ай, өзгерместей көрінетін баянсыз 5 күндік өмір ай. Тасқын болып тасып тұрған жастық шағалдарды аңдамай, әлденеге асықтырған желігі басылмас жалған ай. Өмір өзен ағадай, әттең өкініштің алауы жанымды өртеп барады. Өмір өзен ағадай, әттең менің жаным жаралы, қай жағада қалады. Жұлдызайға дауыс бер, бізге жұлдызды сәт сыйла.